Al emirşim, biz degen soğuska, şaykaska dayanmız, biz degen ırsat berseniz boldı. Görüp durganlarınızı aynalanıza degen tek kana elitney kaskırlar kaldı. Jäne de siz buyurganday aldarınızı 300 000 askerden tiri kalgan kupıjıktardı körüp otursuz. Ya, öte keremet, mana jigittir öte keremet, tanıstır şimdi attar kim boladı. Bul bizdin birinci kaskırımız Venom Senbiot. Mana o degen 30 000 adamın işine töbelesip jatkanda aspandan degen kara bir degen ışıp koygan sodan кейин түрү осындай болуп кетти мынанын. Бул сиздин эң алгачкы капитаныңыз болду. Капитан дивизии Симбиот эсими. Ээ, жакшы, таңсык байык, таңсык байык. Сизге кызмет этүүгө дайынмын, амиршим. Адам кезелген адамдын басын жеп коям. Экинчисин таныстырайын. Экинчи кубужук болото, батпак, көл жерлерде төбөлөшкөн каскырлар. 30 000 каскырдын ичинен аман калган. Негизи анын аты болмаган, биз анын атын Томпи деп койдук. Таңсык байык, Томпи. Бул биздин армиябыздагы экинчи капитан, капитан Томби. Бул сезге уайымдамам, кез келген адамды жеп тастайм. Ал мына үчүнчүсүн өзүңүз билесиз, бул сиздин деген өзүңүздүн сенимди капитаныңыз, аны таныстырып керек эмес. Ал мынау, биз 30 000 каскырды Жанар тау жакка карай келип тастадык вулкандын касына. Жана сол Жанар таудагы вулкандагы 30 000 каскырдын ичинен бир-бири менен карлап төбөлөшүп осы жигиттер калды. Эсими Магма. Ээ, таңсык коёк Магма. Алар жагында каскырды өзүңүз билесиз, бул деген өзүңүздүн көз алдыңызда барлыгын айып тастаган болотун. Ал мына экөө агайынды акулалар. 30 000 каскар аскерин биз деген суудун астына карай жибергенбиз, давайте бир-бирди өлтүрүңдөр деп. И 30 000 каскырдын ичинен осы эки акула тири чыккан. Негизинде булар каскыр эмес, агайынды акулалар, бирок да сизге бизге кызмет өтүүгө дайын, өткөн уларды адамдарды жактырмайды. Жарайды, жарайды аскерлерим, капитандарым, генералдарым, дайын болуңдар. Адамдар менен согуш чайкасатын болабыз осы жер үчүн. Айтпакчы, араларыңда тез жүгүрөтүндөр барма? Адамдарга кабар жиберүүбүз керек чайкастын кай жерде болотунун. Мен бар билейин эмиршим. Менин денемди анау мына адам ұстай алмайды, мен деген түтүнге айнала аламын. Оо, өте керемет күч, кайсы көрсөтөсүң бе бизге? Әрине көрсөтөмүн эмиршим. Көрүп турганыңыздай мен осылай түтүнге айналып кете аламын. Жене мен ұстау, түтүнге айналган кезде мен ұстау невозможно. Бирок да мен адамды ұрып төбелесип чайкасуу үчүн мен кайтадан адам калыбына кайтуум керек. Жакшы, жакшы, күчүң өтө керемет экен. Бар, адамдарга бар. Эскертип кел, ол жерге согуштун кай жерде болотунун. Сол биздин чайкасыбыз аэропорт жакта болот. Көп болот эмиршим. Капитаныңыз ретинде буйругуңузду орундаймын. Азыр барып келемин аларга. Мен саган достор мыякта эмне болуп атыр? Эма достор, мен мынаны көрүп отурмун. Алар деген эмне беле мыналар деген? Эма мен деген билмейтин нерсени билип койган сыяктымын. Алар биздин адамдар менен чайкасайын деп атырма? Биздин шинобилар биле мекен аны? Давайте дал азыр мен барып шинобилардан кабар алып келейинчи. Эма болмайды, давай тезирээк шинобиларга барып келейин мен барып. Давай. Алар деген биздин баарлыгыбызды котуруп жиберет сыяктуу. О, мен сам алар как раз жиналып тур. Мен мыналар өздөрүмөн төбөлөшүп деп аткан жок па? Э, жок, токтоңдор, өздөрүң арасында төбөлөшүп деп аткан жок па алар? Токтоңдор, төбөлөшпөңдөр өздөрүң араларында. Рокли, эмне себепсин сен? Э, мен деген эмне көргөн билмейсиң. Аякта деген каскырлар жүрсүн. Жана эңгилде 20 метр каскыр жок, анын касында кичкентай каскырлар толуп жүр. Бизге адамдар менен кыргысы келип жүр. Охо, шинобилер сан. Сиздер деген өзүңүздүн бир шинобиңизди эскертүүгө умутуп кеткен секилдисиз го. Расында да Рокли, сен эмне себепсиң го? Бизде деген чайкас болайын деп жатыр дал сол каскырлар менен. Айтпайсыңдар ма? Мен деген эчтеңе де билбейм го, мен катышпайм ба эле сонда? А, жок, сен катышасың, катышпайсың эмес. Просто сенин бар экениңди унутуп кетипбиз го биз. Маган вообще-то обидно бар ой. Энди алай болот, мен да бара берейин ба сиздер менен бирге? Э, жүрө бер. Артык адам бизге кедерги болмойт. Көп бекен алардын армиясы. Көп бекен дегенде онча катты көп эмес, бирок да алар тагы да көп. Башка жерде армиялары бар сыякты. А, болду ғой. Біз деген қазір мына жерде неше адам, неше мен біз деген примерно 30-40 адам жиналған сияқтымыз ғой. Бір әлде де бір адамдар жинау керек емес пе екен, или бола ма екен? Білмеймін. Олар мен төбелесуге менің бір өзім де жетіп жатырмын. Ал қалай ойлайсың? Рокли осы составпен жеңе аламыз ба біз оларды? Мә, шынымды айтсам білмеймін. Біздің күшіміз жетпей қалуы мүмкін. Бірақ та мен мына пираттардың күшін білмеймін қанша күшті екенін. Мә, сен көрмедің ғой, олар деген өте күшті олар. Е, басқаларын айтып керек емес сияқты, онда өзіміз осы екі пираттар мен шинобилар болып айырттасайды сияқтымыз оларды бар ғой. Е, болды ғой. Е, онда Усоп, сен бара бер үйге қарай. Е, не қылды сен, Луфи? Мен де келдім ғой сіздермен бірге. Мен де сіздермен бірге келдім ғой, төбелесем ғой мен де. А, қайдан білейін, сен постоянно осындай кезде кетіп қалатын едің ғой. Сын айтам, не айтып кеттіңдер? Шайқасатын болдық па, шайқаспайтын болдық па? Әңгімені созбай, қай жерде болатынын білдің бе сен, жасыл киімдегі бала?
Маңай тұрма? А, жоқ, білмедім, мен көрінді тек қашып кеттім. А, олар айтпақшы, бізге қарата бір хатшы жібереміз деп еді. Соғысыздың қай... Жоқ, мен соғысымыз. Шайқасының қай жерде болатын айтуға. Ал адамдар, қалайсыңдар, а? Шайқасының қай жерде болатын айтуға келдім. Жоқ, сен шайқасының қай жерде болатын айтуға емес. Сен бұл жерге өлуге келдің. Зоро, асықпа. Мына логия. А, сондай ма? Логия деме, не қылдың? Е, неосезаемый фрукт деген ғой. Вообще, мынаны деген, қазір ұстасаңдар, через сенек өтіп кетесіңдер мынау деген. Через сенек өтіп кетесін? Мүмкін емес, сонда мынау деген, мен қазір ұстай алмайым ба, мен сонда мынаны. Омма саған! Е, мен аңғарым дұрыстар, мен ішінде через сенек өтіп кеттім. Мен аңғарым дұрыстар, мен деген мынадан через сенек өтіп атың ғой. Йо-майо, аңғарым дұрыстар, көріп тұрсыздар ма? Ал егер мен бүйтіп алсам, сүйіп алайын ба бетіңнен бар ғой. Жетер, оңбаған. Жарайды екен. Бағыт созып кеттік. Қысқасын айтқан кезде шайқас аэропорт жақта болады. Келіңдер барлықтар. Мәмнауың базар жоғы. Рокли чересіне көтіп кетті, бірақ мұраның одар анаған тиіп кетті. Күші деген Тобидің күші сияқты екен. Иә, менің күшім сияқты екен, аны қарайшы мен. Е, бірақ та оның күші сәл басқаша сияқты. Жарайды, ағайын, дайын болайық. Аэропорт жаққа қарай барамыз дейме? Иә, аэропорт жаққа қарай келіңдер. Біздер сол жерге қарай баратын боламыз. Е, несеп тұрмыз ендеше? Кеттік давай. Жоқ, асықпаңдар. Меніңше бұл деген тұзақ секілді. Е, мейлі қандай тұзақ болса да, кез келгенін айыраммен давайте кеттік. Жоқ, Луфи, мен сенің айтқаныңа толықтай келіспеймін. Давайте ол шайқасқа деген барлығын, әскеріміздің барлығын жібермейік. 4-5, 2 адамды жіберсек жетеді. А, жарайды ендеше, біріншісі мен барайын. Одан кейін кім барады? Мен барайын. Жарайды, сен кел, Зоро. Жарайды, ендеше шинобилардан және пираттардан 2-2 адамнан шығарайық. Бізден ендеше Гара барсын. Ал екіншісі болып Какаши барсын. Қалай болмасын, егер де тұзаққа түсіп қалып жатырсаңдар, Гара сендерге көмек береді де, ал Какаши сендерді ол жерден алып қашып кетеді. Е, болды, Дачи, түсіндік. А, солай ма, давайте, кеттік, Зоро. Кім Какаши дерме есімің, менің атым Луфи, танысып қояйық. И, және, Гара деген, нау шығарда Гара деген, танысып қояйық, менің атым Луфи. Кеттік ендеше затқа қарай барайық тезірек, аэропорт жаққа қарай. Әміршім, сізге бір сұрақ қояйыншы. Біз шынымен аэропортта төбелесеміз бе? Жоқта әрине, біз оларды алдап кеттік қой. Аэропорт жаққа деген менің деген бір басқарылмайтын құбыжық. Саздауға кеттім бар ғой, мә ананы деген басқару невозможно. Неңгілде құбыжық анауген бар ғой. Қазір олар аэропортқа қарай келеді, осын неңгілде құбыжық оның барлығын аяттасай тұзақ құрып қойдым ғой мен. Е, біліп едім біздің әміршіміздің тупой емес екенін. Йо, біздің әміршіміз рулет қой. Жоқ, енді күтейік жаңағы біздің магманың келгенін күтейік, одан кейін барып тұзаққа түсті ме екен қарайық. Тек, бізге мәші керек қой да енді. Тек, сойым, ол не мәші бар мәхе төрт есікте? Мына мәші төрт есікте, тұр. Шық давай көліктен, түс давай. Достар, ана тіркеге лайк басып кетіңіздер. Тек, давайте, жігіттер, отырыңдар, ал қазір мен сендерді аэропортқа апарып берем. Ойбай, ой. Кешірім өтінем, йо-майо, шинобилар, кешіріңдерші, әдейі істемедім. Оңбаған, көтіңді айыратын едім, егер де біз бір командада болмасақ. Ай, көтіңді айыруға күмәнім бар, бірақ та жақсы еді, кешіріңдер. Алды менікі, отырмаңдар ешқайсыларың. Ей, жарайды, біз деген ондай қызықпаймыз алдына. Жарайды, отырай ол. Луфи, сен точно білесің бе оның қай жерде екенін, аэропорттың? Егер білмесеңдер, мен сендерді камуымен апарып тастай аламын. Уайымдамаңдар, өзім апарып берем ғой. Ал жігіттер, айтып қойыңдар. Қандай күштерің бар сендердің? Мен Какаши, Капюшон ниндзя Какаши. Телепорт жасай алам, найзағай шақыра алам, бірақ та азғантай найзағай. Ал сен ше, қызыл шашты? Мен құмды басқарамын. Құмнан кез келген нәрсе жасай аламын. Құмнан менің статуэткам жасай аласың ба? Көтіңді қыс. Е, жарайды. Мен Луфи, король пиратов. Егер де менің күшімді көргілерің келсе, алдағы осы бүгін көрсетемін. Күшімді бар ғой, егер төбелесетін жағдай болса. Көрсетемін мен сендерге не үшін мына Зоролардың капитаны болып жүргенімді. Кеттік ал. Тек аэропорт деген, ойбай, кешіріңдер, мен деген айтпақшы права алмап едім бар ғой. Бірден білініп қалған шығар. Не дегенмен біз деген пиратта тек қана судың үстінде жүреміз ғой, біз деген мынандай құрлықта көп жүрмейміз негізі. Әйтеуір аэропортқа барғанша аман сау барсақ болды ғой. Е, уайымдамаңдар, аман сау алып барам, аэропортқа кеттік. Тек, ал келдік ал аэропортқа, енді сендердің жаңағы шайқас қай жерде? Егер де біз қасқырлармен шайқасатын болсақ, олар деген навары толып жүру керек емес пе еді? Менің әрине күмәнім бар, чота бар ғой, нақты деген ешкім жоқ қой чота. Ема, қызық екен, жақсы ал, мынаққа қарай тұра тұрайық, бәлкім бізде өздер тауып жатыр, или біз ерте келіп қойдық пе екен? Осыларды өлтіру керек пе? Иә, осыларды өлтіру керек. Абайла, неге олар
аз келген. Егер де шайқас осы жерде болады деп шақырсақ, толып келу керек еді ғой. Біз қайдан білеміз? Біздің бастық Цербер сені қайдан тауып алғанын білмеймін. Бірақ та сенімен жұмыс жасағысы келсе, сенің пайдаң болып тұр ғой. Мен Ишики О Цуцуки шинобиларды жақтыртпаймын. Сол үшін сендермен бірге төбелесуге келдім мен. Сендердің жақтарында. Білмеймін, әйтеуір біздің пайдамыз тегізіп, хотя бы бір-екі адам өлтірсең жақсы болады. Жарайды. Азыр көрсетем мен саған күшімді. Ал жарайды, мында келіңдер, барлығы көліктің ішінде отырма. Не сендерге? Шинобилар, алыңдар Лартветкіні. Біреу жетпейді, тағы да екіншісін лақтырам. Ха! Ал мынандайдан кейін хотя бы біреуін тірі қалдыңдар ма? Е, мә мынау оңбаған ғой, бізді түтіп қиғылдан шабуыл берді, менің тым жақсы көлігімді сындырып тастады бар ғой. Оңбаған! Мүмкін емес, Ишики ғой мынауың, не істеуісің ол мына жерде? Ал танысық қояйық ал. Цербермен, біздің жоспарларымыз сәйкес келеді екен, мен де шинобиларды өлтіргім келеді. Жігіттер, мені ұстаңдар, конвой мен қазір қашып кетемін. Қайдағы қашуды айтып тұрсың сен? Мында кел, қазір мен саған көрсетем. Трех мечевой стильді көрсетем гамен саған. Зоро, сен зорға тұрсың ғой? Маған мейлі. Жарайды, тағы да өлгілерің келіп тұр ма? Егер өлгілерің келіп тұрса, не саған? Зоро не болып кетті? Бұл Ишикидің күші ол деген, қандай бір темірлерді адам денесіне тығып жібереді. Мына стержень, ай. Көрдің бе Луфи? Жарайды, мында кел, сенің кезегің келді. Не саған? И не саған, Какаши? Болды ма, озақ па? Ой, бұл қоя қойыңдар ендеше. Жоқ, барлығы да біткен жоқ, қазір барлығы енді басталады. Оңбаған, қазір мен көрсетем саған. О, құлақ балып қайтадан көтерілдің бе? Жарайсың. Уайымдама, Зоро, жата бер. Ары қарай маған сенсеңдер болады, мен қазір көрсетем мынаған бар ғой. Жарайды Луфи. Немене? Мынауың кім тағы? Мынандай адамды көрмедім ғой мен. Қазір сендерге Луфи барлық күшін көрсетеді. Екінші гир. Все, мен дайынмын. Кел ал бастайық. Ишики. Ишики деп пен атың? Оңбаған, қалай мені маған жоғарыдан қарап тұрсың ба? Ал жарайды ол. Не саған? Не саған? Болды ма, осақ па екі удардан қалқып қойдың ғой сен? Немене? Мүмкін емес, не деген скорость мынау? Ал мынаған не қылайсың, тағы да көбіл ақтырам үстіңе. Не? Екінші рет қатарынан. Не саған? Резиновый реактивный колокол. Не? Реактивный пистолет. Колокол. Не саған? Ма, оңбаған. Не саған? Ха! Ха! Ша! Не саған? Оңбаған, үстінен қандай да бір түтін шығып отыр ма, бір деңе шығып отыр ма? Не саған? Өзіңе көп алып кетіпсің сен бар ғой. Мені не үшін Ишики О Цуцуки атайтын қазір түсінетін боласың? Не саған? Қайыр бол, өрден! Қайда қашып баратсың? Ұстау аласың да, мына түтін деген маған кәм көрсетпей жатыр қасқалар ғой. Не саған? Өртен ендеше. Өртенбей жатсың ба? Жақсы қасқа, өртен. Өртен! Не саған? Не? Та! Айтпақшы, мен деген оңтып кетіппін ғой. Сенің әлсіз түсің деген ол су сияқты еді ғой. Қазір мен саған көрсетемін, суға қарай алып кетейін, сені бар ғой. Суға қарай тіп-тіке лақтырып жіберейік те. Не саған? Мында кел, ха-ха-ха. Қазір көрсетемін мен саған, суға қарай лақтырып жіберейік. Тобана! Не саған, суға кет. Мә, саған достар, мен суға қарай кетіп баратыр ғой. Е, мам, достар, менге суға қарай түсіп кетсем, жағдайым бітеді, так что? Маған деген, маған тезірек мына жерден қашып кету керек. Перемещение! Ха-ха, өспей қалдың. Резиновый реактивный. О, жоқ. Резиновый реактивный пулемет. Қалай тірі қалдың ба? Аға, бұл жетпейді. Мынау деген өтір жатқан сияқты. Не саған? Пулемет. Не саған? Мынау қалай болды? Похоже, жағдай шампан болған сияқты ғой. Достар, мен второй гир. Екінші герде деген көп формада тұрып қалған сияқтымын. Жарайды, орныма қарай қайтайын жайлап. О, нормально оқып қалдым, кішкене бар ғой. Уф, зор олар қайда екен, қашан келеді екен олар? Төбелес қалай болып отыр екен? Біреуің хабар алып келсеңдерші. Білмеймін, Какаши, қимылдай алмай қалдым мен. Ей, шинобилар, уайымдамаңдар. Егер Луффи маған сеніңдер десе, маған сенің дегені. Яғни ол деген жаңағыны айырып тастайды. Мүмкін емес, ол Ишикиді айыру мүмкін емес. Білмеймін, сендер Ишикиді қаншалықты білетіндерді, бірақ та Луффиді мен жақсы білемін. Жүріңдер, тұрып жүре берейік. Луффи жеңген шығар уже. Зоро, дәл солай, мен ана жеңдім ғой. Мүмкін емес, мынауың шынымен де Ишикиді жеңген бе? Күшің базда жоқ екен, Луффи.
Мен ойлап едім, мына Зоро да өте-өте күшті. Қалайша Зоро болсын шама күшті болса да тіпті ол командасының капитаны емес деп. Конечно, егер де менің капитаным мынандай мықты болмаса, мен оған бағынбайтын едім ғой. Жақсы, естейміз енді. Значит, біз ұят тұзақ құрған болды ма мына жер? Сен енді түсіндің бе, Луфи? Қайдан білейін, мен деген нағыз шайқас болады шығар десем. Қарным ашып кетті. Санжи қайда екен? Тамақ ішіп алуымыз керек еді. Біз деген шайқасымыз бүгін болмаса сонда қашан болады? Ертең бола ма? Біліп едім, значит, бұлар деген бізге тұзақ құрып қойған ғой. Ай, әміршім, біліп едім, мынандай бір какой-то беспонтовщиктерге сеніп керек емес екен. Ештеңе де жасай алмады ғой. Бірақ та хотя бы оның жеңілсе де пайдасы тиді. Біз енді мына Луффи дегеннің күші қаншалықты екенін біліп алдық, және оның суға қарай батып кетсе әлсіздік екенін біліп алдық. Шайқаста осыны 100% қолданатын боламыз. Е, давайте тұрыңдар енді, мынаны не істейміз? Жеп тастауға бола ма мынаны Зоро? Қой, Луффи мынау жеңілетінге ұқсамайды. Ойбой, енді не істейміз? Машинамызды күйіп кетті. Е, ма. О, ана жақта бір машин тұрған сияқты, қазір алып келемін. Мә, мына жақта лимузин тұр ғой. Е, осыншы лимузин керек емес. Міне-міне, осы көлік әдемі. Кішкентай болса да барлығымыз бір-бірімізді, ойбай, кешірім өтінемін, мынау жабық тұр екен ғой. Барлығымыз бір-біріміз қасымызға отырып алып үйге қарай бірге барамыз ғой. Опана, давайте, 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 отырыңдар. Е, мә, мыналардың деген мен, мә, мыналардың барлығын үйге қарай таситын сияқтымын ғой. Мынаның барлығы да әлсіз болып қалыпты ғой. Наишики дегенді алып кетейік пе? Шинобилар не істейміз? Е, алып кетейік. Бізді дегеннен старый шиналар бір деңгей шешетін шығар. Қаншара мен Мадара. Е, мен де келсем. Жақсы, ал отырдар. Ал кеттік ал. Мә, айтпақшы, мынаның деген техникасы өзі кесін танып атса да жұмыс істей береді екен де мен байқағаным. Е, расында да солай екен. Жарайды, тезірек өзіміздің базымызға қарай қайтайық, бар ғой. Луффи, соғыспай апаршы, өтініш. Жарайды, Зоро, кеттік. Әй, шығатын жер қайда еді? Мә, мен шығатын жерді ұмытып кетіппін ғой.